Сәлем, достар! Бізде бар барнасына қош келіңіздер! Сәлемен бірге, достар! Мен Айша, менің каналыма қош келіңіздер! Достар, және бүгінгі мен видеом өте қызықты болады. Себебі, достар, бүгін менде волейбол туралы отдельный видео. Менде волейбол туралы вообще осындай бөлек видео болмапты. Вообще болмапты. Сол үшін, оны енді исправлять ету үшін, бүгін менде волейболдан тренировка болады. Қазір уже бір сағаттан кейін. Сол үшін мен қазір жиналып бастаймын, сіздерге волейбол туралы айтамын. Вообще түсірмеймін де, тек қана инстаграмға ғана түсіремін. И то кейбір кезде ғана, а вот ютубқа вообще түсірмейді екенмін. Сол үшін бүгінгі видеом осындай қызықты спорт туралы болады. Бұл спортпен мен уже 7-8 ай барып жүрмін волейболға. Сол үшін маған волейбол қатты ұнайды. Енді мен видеоны көп сызбай, видеомды бастайын. Артықшадан не көп сызбастаймыз. Кеттік. Енді достар, жалпы айтсақ, мен жаңа айтқандай, бұл спортқа 7 ай бойы, 7-8 ай бойы қатысып жүрмін. Бізде бұрында мен АВА деген волейболға барамын, медколледж. И сол жерде, сол медколледждің спорт залында бізде тренировкалар өтеді. Ол, сол вообще менің немнің аты, командамның аты АВА, короче. Көпсін сұрағансыздар. Енді маған волейбол қатты ұнайды, енді прям не могу сказать словами, не могу передать словами. Сол үшін мен каратеден кейінгі осы спортқа қатысып жатырмын. Каратеден кейін шығып, мен спортпен қатыспасам енді болмайды, просто мен өмірім слишком скучно болады да. Сол үшін волейболға қатыстым. Волейболдан мен әлі жарысқа қатысқан жоқпын, көпсің сұрадыңыздар. Сол үшін өте өкінішті. Маған әлі мені жарысқа алған жоқ. Мен екі тренерде болғанмын. Бірінші тренердің аты Руслан болған, бірақ ол сосын кетіп қалды. Шығып кетті вообще командадан. Сосын екі новый тренер келді. Қазір сол новый тренерлермен заниматься етіп жүрміз, бірақ олар мені әлі составқа командаға алған жоқ, потому что 2008-лердің уже командасы бар екен. Короче, осындай. Сіздерге осы видео ұнайды деген үміттемін. Ал енді мен қазір волейболға киініп, сумкамды жинап, соның барлығын бастайтын боламын. Олай болса, біз кеттік. Достар, енді алдымен көрсетейін, мен не алып баратынымды тренировкаға. Сондай менде сумка. Мен бұл сумканы бұрында каратеге ұстағанмын. Ладно, все. Короче, өте удобный сумка. Мен бұл Минисуда алғанмын. Осындай тренировкаға. И потом мынадай несі бар асатыным. Ішінде менде чисто волейболға арналған заттар. Мына жерде еще тоже қалтасы бар. Бұл негізі аяқ киімде, бірақ маған аяқ киімге неудобно бұл жері. Сол үшін я это не использую. Мен аяқ киімді именно мына жеріне саламын. Бұл жерінде менде жаңағындай аяқ киім. Менде Асикс осындай. Кок. Білмеймін мен не үшін кок алғанымды. Маған енді туған күніме берді мамамдар. Білетін шығарсыздар. Кок и фиолетовый араласқан. Ну блин, менің формама вообще не в тему, потому что менің формам қара. И но вообще кок. Но менің ең бірінші Асиксім. Үйрен кезеткесім енді. Білмеймін осындай екеу. Прям мен қатты ұнайды өзіме. Осындай кроссовка. Все, нормально, обычный. Енді келесі менде бұл жерде мынандай қалта бар тағы да. Ол жерде менде ешнәрсе тұрмайды. Сосын ішінде тағы да бутылка бар. Бұл тоже бутылка Минисадан алғанмын. Мынандай осылай бүйтіп ұстап алуға болады. Бүйтіп ашылады. И бұның ішінде су. Но алдыңғы тренировкадан қалған су, қазір оны толтыру керек. Осындай болды, осындай осындай жоқ. Білмеймін неге. Самый нужный заттар ғана менде. Так, сосын енді мына жерді қарайық. Бұл жерде енді менде форма. Форма дегенде андай қолға киетін рукавниктер. Менде қара. Потому что ақ алсам, ағанды білетін шығарсыздар, кір-кір болып кетеді. Сосын неудобно болады. Сол үшін осындай обычный қара нарукавник. Сосын менде наколенник тоже қара. Менде мынандай да, енді маған неудобно. Удобно, бірақ енді ойлап жүрмін, может быть новый аламын деп, потому что бұл тоже андай кішкене жұмсарып бара жатыр. А жұмсарса это уже не охраняет. Осындай смарт.
тісті қолып барадым. Короче, мне самый обычный базардан сатып алам, құрсын деп. Пофиг. Енді келесі бізде соңғы зат қалды. Жәнде ол не деп ойлайсыздар? Шортис. Осындай шорты. Ну, демикс такого құрсын. Айда. Демикс. Осындай. Мені қиынды қысқа емес, мен өзім де қысқа кие алмаймын енді. Өзіңіз де білетін шығарсыздар неге екенін. Сол үшін менде ұзынырақ. Бұның өзі маған мен үшін кішкене, мне кажется, ну, қысқарақ, білмеймін енді. Бізде көбісі прям өте жаман қысқамен жүреді. Мен бірақ білмеймін, ондаймен жүре алмаймын. Сол үшін менде осындай шорты. Ойлап жүрмін, может быть, там лосинамен жүру керек, но лосинамен, мне кажется, маған удобно болмайды. Сол үшін менде осы вариант қана. И этот вариант – это шорты. Болды. Басқа зат жоқ менде. Басқа вообще, мына жерде тағы да бір кармашкасы бар немесе. Но бұл жерде мен ешнәрсе салмаймын. Білмеймін, сумкаға ең керек заттарды ғана салады екенмін, оказывается, сама только поняла. И осылай жүре беремін. Болды, басқа зат жоқ. Қазір енді киінейін, а потом все, выходим на тренировку. Бүгін бізде еще игровой. Сол үшін игровойда мен сіздерге жақсы түсіруге тырысамын. Мен қазір осындай шалбар киемін. Ну, вообще, менің всегда киіп жүретін шалбарым. Хотя, достар, я передумала, сегодня мынаны кимеймін, басқасын киемін. Ба-бам, осындай шалбармен қазір үтіктеп аламын. Вообще, полкада жатқан, ғой, вообще, үтіктемедім, бүктеліп, мұжылып жатқан. Сол үшін қазір үтіктеп аламын. И осы шалбармен барам, мен бұны Дубайдан алғам. И вообще, кимейді еттім, прикиньте. Вообще, білмеймін, неге кимегенімді. Но вот қысқа. Өте күшті қыс мезгіліне. Сол, қазасыны үтіктеп, қазір үстіме не кетімді көрсем. Тренировкаға осындай футболка кием ба деп тұрым. Осындай обычный футболка. Нау екеу, кстати, подходит. Енді заметесе де тұрым ғам. Нау енді не всем футболка, просто самый удобный футболкаларымның бірі. Сошын, это тоже моя любимая футболка. Но менің қара шалбарыммен, қара наколенигіммен и қара қолғаммен вообще келмейді. Но все же. И еще көк аяқ киіммен келмейді. Ну ладно, достар, осындай. Және де бізде өздеріңізді білетін шығарсыздар. Далада қандай мороз екенін, сол үшін қазір үстіме тағы да жемпір ма, спортивка ма, сондай не киетінді көрсетейін. Я передумала мынандай обычный өзімнің всегда киіп жүретін спортивка ма. Потому что, достар, просто это удобно. Еще менде пока что шапка жоқ, сол үшін бүйтіп капюшон киюге өте удобный. И мен негізі ойлағанмын то, что біз всегда енді залымыз кішкене суық болғандықтан, біз всегда осындай кофталар киіп жүреміз, но алдыңғы тренировкада зал вообще жап-жылы болған, сол үшін енді футболкамен, сразу футболкамен заниматься ете берем деп ойлап тұрмын, потому что алдыңғы тренировка мен ыстықтап, ысып-ысып сөйтіп нан шешіп тастағанмын. Негізі бұны біз разминкадан кейін шешіп тастаймыз сразу, потому что енді разогреться етеміз, сосын сразу обычный формамен ойнай береміз. Но уже зал кішкене жылған сияқты, подогрев бар сияқты, сол үшін мен де осы обычный футболкамен ойнаймын, а мынаны как на улицу деп сий саламын. Все, давайте енді кинеміз. Достар, короче, мен киініп алдым. Футболкамды киіп алдым, шалбарымды киіп алдым. Енді мен сразу үстімді дайым қылып барамын. Себебі сразу бүйтіп футболкам, ой, нені спортивканы шешіп, сразу жүгіріп бара салуға, ойнауға. И аяғымда колгот киін, потому что енді өлем оқатып. Сол үшін мен сразу дайым болып бару үшін на үстімді сразу на рукавник кие салу керек, а ол үшін на браслетті шешу керек. Мен осындай аружан подарить еткен браслет. Мен вообще маған қалай подарить етті вообще шешкен жоқпын. Мектепке бүкіл жерге тағып жүрмін, то или су тигізбеу керек екен, самый главный, өздеріңіз білетін шығарсыздар. Сол кезде ғана шешіп қоямын, қалған кездері вообще я не снимаю, потому что ну это моя мечта, қараңыздар, спайдермен такой. Еще мына жерінде жазылып тұр. Ай, ох, отстырмауызы. Мына жерлерінде жазулар тұр. Сол, енді мынаны киіп алайық. Сразу сосын спортивкамды ма, мынаны кие саламыз, бүйтеміз. Вот так вот. Мынаны до конца, мынаны бүйттіреміз. Енді қолымды замадать етуім керек, потому что мен
мен связкамын, менің позициям связка көбінесе. Және де менің алдында қолымды ауыртып алғанмын, содан кейін тағы да бір қолымды чуть ли ауыртып алмадым мына жерімді, короче. Сол үшін, чтобы не повторилось, қазір қайтадан байлаймыз, как бұрынғы видеода сияқты. Сол үшін, қазір мен сізге көрсетем. Так, достар, мен сізге кешеде көрсеткен мынау бар, и екіншісі мынау бар. Менде екеу, бірақ мынау енді бұл бумажный, сол үшін бұл болмайды. Лучше мынау. Этот хорошо защищает. Мынаны бүйтіп алып, мен прям еще жаман жабысады ғой. И алдында ұшып жасаған жерім мынау. Білмеймін, бір жерімді ауыртып алмай жүр. Ой, бір жерге барсам болды, ауыртып алып жүремін, әйтеуір осыны болды. Мынаны кішкене қаттырақ байлау керек еді енді. Ну, короче, осылай. Все, мен дайынмын. Енді қазір шашымды дұрыстап, солай істеп, уже шығып бастаймын. Осындай, короче. Білмеймін, өзіме ұнамайды енді, но все же. Достар, мен шашымды да жинап алдым дұрыстап. Енді сумкамды жинап, суымды құйып, қазір уже шығатын боламын. Алдымен суымды құйып алайын. Қазір мынандай спорт деген бутылкаға су құямыз. Кеттік. Пик. Достар, уже 29, ой, 40 кетті. Так, шашымды бетек, бетек. Ну, короче, ухожу я. Кетеміз, и кутку кетеміз. И шапкының орнына нан кетеміз. Хорошо защищает, конечно, но скоро надо купить шапку. Слай. И осылай. Все, мен дайынмын. Сумкам тоже дайын. Сол үшін мен кеттім. Қасқа. Сори, сори. Рахмет, рахмет. Тындылар. Такс, и кальпен. Такс, вроде ешь на всем рядом. Можно ходить. Оп, харанзар, вкусный утр. Кальпен. Джерда харанзар, когда я увез пожатор. Здесь прям тайганап, сразу можно сдохнуть. Менде жол катался мес. 10 минут жол. Слушаем, казыр. Тезірек баруға тұрсам, бізді сосын тренер келмей тұрып, тренер келгенген 15 минут ойнай тұрамыз өзіміз. Потому что 8-15-те басталса, ой, 6-15-те басталса, олар 6-та келеді сөйті. И 15 минут өзіміз ойнай тұрамыз доппен. Сол үшін мен тезірек, ерсерек баруға тұрсам. Жоу, мен шаша кеттім жа. Кішкене ғана қалды. Левит колледж. Осының спорт залында бізде тренировка болады. Уже свет жанып тұр, значит, тренировкалар. Ну, тренерлер келді. Енді мен ішіне қарай кіремін. Такс. Там прям колледж тек адамдар прям. А я бы надеюсь, погоны игровой дат мне на момент, как прошлая тренировка. Вкусно, что бы здесь. Едешь от вас. Классно. Все, у меня постала тренировка. Thank you.
курстарымен шықтым. Короче, бүкіл ойында түсіргем ғой. Сөйтсем, 5% ұнапты. 4% ұнапты. Сол үшін үйде жалғастырамын. Давайте. Достармен келдім тренировкадан. Енді айтқым келгені, негізі менің ойынымнан көрген шығарсыздар. Мен енді нормально ойнаймын. Нормально дегенде выше среднего емес. Средний ойнаймын, короче. Және де соңғы кездері менде подача жаман. Менде барлығы нормально, тек қана подача жаман. Всегда. Енді осымен мен достар видеомды аяқтаймын. Сіздерге осы видео ұнады деген үміттемін. Міндетті түрде мені қолдап лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жазып кетіңіздер, достар, мен қалай ойнаймын сіздер үшін, нормально ма? Только шын айтыңыздар, достар, пожалуйста. Все, осымен мен видеомды аяқтаймын. Келесі видеоларда кездескенше, қош, сау болыңыздар.